Вот, Дьома, посмотрите, телефон китайцы на фотографии. Посмотрите, пропустите. В реанимат сейчас надо ехать. Бұл Қазақстандағы Қытай елшілігінің кеңсесі. Қытай жеріне өту үшін құжат жасатуға келген 100-ден астам азамат бірнеше айдан бері көрген күні кезекке талас екенін айтады. Оралман студент жаз бойы Қытайға ата-анасына жете алмай, тағы 10 күнде демалысын елшілік алдында аяқтағалы отыр. Кезекте тұрғандардың енді бірі Қытай медицинасының көмегіне зәру. 6 айлық қызым аурухананың жансақтау бөлімінде. Оның миы күннен күнге құрғап бара жатыр. Тура қазір көрмейді, ештеңені сезбейді. Жасанды жолмен тамақтандырам. Емдеуге Қытайға жеткізуім керек. Міне мына кезекте баламның суретін көрсетіп, барымша түсіндіріп жатырмын. Елеп жатқан ешкім жоқ. Сіз қана өңдіресіз? Есіктен кірген кезінде. Отыратын жер жоқ. Не туалетке барады. Сіз айтқанда бір, мында балалы кісілер бар, беременный кісілер бар. Мен өзім беременмін, кеше ғана обмырық құладым. Бұлым келді, міне очередь келдім тағы әлі көрміз. Шымбек көрдім мен, бір күні 70 адам қабылдайды. Бізден очередьпен келетініз 30-ақ адам. Соның қараңыз, 40-ын ана ақша алғанда, сразу келесі сағатта олар кіреді. Келесі есіктен кіреді. Кезекте тұрғандардың арасына кіріп, өз қызметін ұсынып жүргендер де болды. Олар ақысын төлесең, құжатты тездетіп жасап береді екен. Келісім кезінде таспаға түсіп қалған делдал азамат камераға қол жүргізбек болды. Бір жармай кезекте тұрып, визасына қол жеткен Жанар Түлкебаева шекара асқалы тұрған кезде бірақ құжатының қате толтырылғанын байқаған. Елшілік қызметкерлерінің қатесі үшін шығынға түстім. Одан қала берді, тағы сонша кезек күтуге мәжбүрмін деп ашуланады қала тұрғына. Самолеттің уақытысы болды маған. Уже нелерді документті өткізіп атқанда қыз маған айтты, сіз қана өте аласыз, қызыңыз өте алмайды деп қалады деді. Суретін бәрін жабыстырып тұрып, мен қызымның фамилиясын жазбаған. Мен 80 мыңға сатып алған билетімді кеше маған 33 мың теңге қолыма ұстатты болды. Қытай елшілігі аптасына 3 күн 2 сағат 45 минут ғана жұмыс істейді. Дәл осы кезектің талай адамға қырсығы тигенін айтып, өткен көктемде азаматтар наразылық білдірген еді. Қытай елшілігі әлі күнге бұл мәселе бойынша ешкімге де жауап қатпай отыр.